Үйге аяқ асты қонақ келгенде тыпырлап дастарханға не қойыларыңызды білмей қалсаңыздар, дем арасында дайын бола қалатын осы тортты жасап беріңіздер. Сливкисіз оп-оңай торт. Ең алдымен жұмыртқамызды, қантымызды қосып араластырып, кішкене мед пен какао қопсытқышты ұнды қосып, жақсылап араластырамыз. Табамызға пергамент қағазын төсеп, бір келкетіп массамызды құйып, 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Ал креміне сары май мен сгущенка және вареная сгущенканы қосып, жақсылап араластырып аламыз. Пісіп шыққан пирогтың суығанын күтіп, қақ ортасынан кесіп, бір бөлігін екіге бөліп, 4-ге шығарып аласыздар. Если табаларыңыз кішірек болса, 2 бөлікке бөліп пісіріп аласыздар ғой. Тортымызды жинақтап, қалауларыңызша сәндесеңіздер болады. Негізі бетіне вареная сгущенканы осылай жақсаңыздар әдемі көрінеді. Менікі қатты қою екен, сұйығын таба алмадым. Өте керемет торт, арасы влажный, мүлдем пропитканы қажет етпейді, сразу кесіп жей бересіздер. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.